Kazakta atbaylar degen dastur bar. Bilesiz mi? Atbaylar degen. İsmi. Салты бул өзү бир басыре деген келген адамдарга беретин сыйсыяпат ба сондай бир деме басыре деген. Басыре? Иә, мәсәлән. Хәзерге казак мектебинде окуп жүргөндөр аны билет. Биз баягы сыр кезде окуганбыз, биз кезде басыре деген. Биз Казакстан тарыхында жолуккабыз. Казакта бел куда деген бар, бес куда деген бар, жана да карсы куда деген бар. Түшүнүп аласыз ба? Бес куда деген энди ол кичинтай кезинен бери атастырып койгон го. Нактырак айтсаңыз. Ондай билмейт экен. Ондай өтүнүч бар деген. Бесик куда дегенимиз ана баласы балалар бесикте жаткан кезде жаңагыдай бесик куда бала бесикте жатканда кудаласат энди сегиз жаңгырды мурунку туускандыкты жалгастыруу деген бел куда дегенимиз достор наверное жакын достору мен казакта күйөө баладан бата сурамайт неге бата сурамайт күйөө бала сиз күйөө бала чыгасыз да бир әулетке иә иә сиздин бата сурайма жеткен кезде Жок, күйөө бала. Неге сурамайды? Білмедім. Неге сіздерден сұрамайды? Білмедім. Қазақша жасы. Күйөө бала емессіз ба сіз? Күйөө бала. Күйөө баласыз, сізден бата сұрамайды, иә? Сұрай ма? Білмедім. Сәулетке күйөө баласыз? Иә, күйөө бала. Сіз барғанда бата береді ма? Бата береді. Үлкен кісілер береді ғой бата. Сізден неге сұрамайды? Білмейді деген. Қазақша жылаттар бар, жыл қайыру дейді. Сол жыл қайыруды айтып бере аласыз ба? Қазақша жыл қайыру. Иә. Мишин. Мишин. Жыл қайыру. Қазақша жылаттар бар. Мекен. Именно тышқан. Тышқан не қайсат? Сыр, наверное. Тышқан айта алмайды екен. Қазақтың дәстүрінде ат тергеу деген бар. Тергеу. Ат тергеу. Адамның атын тергеу болмаса да әлі. Бүгін шығарай білмеді. Мәселені білу деп ойлаймын. Енді сұрастыру керек адам бұл концертке кім боласыз қайдан келдіңіз деген сияқты сол болар ма жоқ білмейсіз ба ат тергеу деген андай шығар атты суыту атты андай қылып прогулка жасатып алып келетін ба сондай ма жоқ ат тергеу жалпы қазақ халқы негізі күйеу баласын ерекше құрметтейді тіпті пайғамбар да күйеу баласын сыйлаған деген жақсы сөз бар неге күйеу баласын сыйлаған ой күйеу баласын неліктен сыйлаған дейді қызық екен тұрмыстасыз ба иә сіздің әкеңіз не үшін күйеу баланы сыйлайды күйеу бала жолдасым да сыйлайды өйткені менің жолдасым болғаннан кейін енді ол да екінші баласы ғой енді қыздың күйеуі болған күйеу баланы қатты құрметтеген негізі оны продолжать етіп отыр наверное поэтому сізде жауап бар ма жоқ жауап жоқ жоқ менің ойымша енді күйеу баланы сыйлаған себептері қыздарына бас көз болатын қыздарының екінші отбасы сол үшін күйеу баланы сыйлайды деп ойлаймын оның үстіне жаңағы қазақтарда ер баланы жаңағыдай құрметтеген жоғары көрген менің ойым білмедім қазақ баласын үш ақ ауыз сөзбен тәрбиелеген қандай сөздер енді анығын білмедім қандай тәрбие сөздерін айналайын әрине ботақаным қошақаным еркелету емес па сіздікі енді сол еркелету арқасында тәрбиеленген театрға қош келдіңіздер мен қазір сіздерге бір сұрақ қоямын қоршауын тапсаңыздар 10 мың теңге береміз дайынсыздар ма рахмет бақсынап көріңіздер жоқ бақсынап көріңіз жоқ жоқ рахмет қазақ халқында қандай зұлмат болса да қандай қиын жағдай болса да тастамаған бір үш зат бар бұл қандай заттар ит ит енді тастамайды қызын кенже помоги өзінің қаруы наверное внезапно подошли даже это у нас другие мысли были в голове сіздер енді үй ішілер ана көшпенді халық қазанын тастамаған қазан ана тілін тастамаған халқын тастамаған деп ойлаймын қазақта бүйрек сыбаға деген бар
Береді, ең бауырына береді ғой. Береді. Сонда шығар. Кішкентай бала туылғанда соның бір құрметіне береді. Білмедім. Берек сыбаға. Беректің сирақ сағатын сыбаға шығар. Білмедім. Қазақта берек сыбаға деген бар. Берек сыбағаны менің білуімше кішкентай балаларға ұсынады ау деймін осы берек. Қазақта ерулік деген ұғым бар. Ерулік деген не? Ерулік қарулық деп айтады, яғни бір жерге көшіп келсе, соған үйіне етіп ерулік береді. Сол бар көшені жинап, барлығына қарулық береді. Ерулік ол қарама-қарсы қарулық. Жоғалып қалғанда сөйлеймін бір ғой. Бірінші бір жерге бір отбасы шағын жерде келетін болса, қасындағы бұрыннан тұрған көшілері жаңа отбасы үйіне шақырып, шай немесе бір ол дастархан жайды. Бүйтіп солай барлық көше шақырып-шақырып оларға ерулік береді. Ал сол кейін кісілер кейіннен барлық көшенің басын қосып, сол бір жерге дастархан жайып қарулық береді. Керемет жауап берді.